құрманғазы оркестрінің құрылғанына 85 жыл. Осыған орай Нұр-Сұлтан қаласында салтанатты шара өтті. Әуезді кеште қазақ өнерінің інжу маржаны саналатын шығармашылық ұжым қорындағы таңдамалы ұлы дала әуендерін ұлттық аспаптар арқылы көрермендерге ұсынып, қала тұрғындары мен қонақтарының құлақ құрышын қандырды. Сондай-ақ елімізге еңбегі сіңген сахна саңлақтары әннен шашу шашты. 1934 жылы 11 адамнан құрылған ансамбль бүгінде 85 өнер майталманынан тұратын Қазақстанның ең беделді әрі танымал оркестріне айналды. Бұған дейін елдің үш өңірі мен Ресей, Испанияда өткен мерейтойлық концерт бұнымен тоқталмай жалғасын табатын болады. Ендігі кезек осы жылдың соңына шейін осы 85 жылдықта өзіміздің Алматының төрінде біздің құрманғазы оркестрінде 15 жылдай жаңағы қызмет еткен Айтқали Жайымов ағамыздың жеке шығармашылық кеші, Өзбекстаннан келген дирижерларымыздың және тағы да басқа концерттермен қуантамыз деген ойдамыз. Сосын Қытай еліне және де осы Берлин қаласына сапарымыз тұр. Ал келер 2020 жылы мерейтойлық концерттер Қарағанды, Маңғыстау, Шығыс Қазақстан өңірлерінде ұласады. Бұған қоса Беларусь пен Франция елдеріне гастрольдік сапарлар жоспарланған.